Ассалому алейкум ағайын, менің атым өркен эфирде блогерлер бағдарламасы. Зиян шегіп жатыр олар. Олар несі, біз ғой мынау. 2017 жылы 63 қаржы пирамидасының кесірінен адамдар 6,3 миллиард теңгесінен айырылды. 2018 жылы 108 қаржы пирамидасы шар секілді үрленіп жарылғанда 1,8 миллиард теңге жоқ болып кеткен. Ал былтырғы жылдың тек күзіне дейін 23 қаржы пирамидасы 148 миллион теңгені қалтасына басы да кетті. Енді 2020 жылдың басталғаны кеше секілдеді. Ломбард 24, Estate Lombard, Выгодный Займ деген жалған ұйымдардың кесірінен 5,5 миллиард теңгеден астам теңгесін таппай қалды ағайын, туысымыз. Бұл алдын ала сандар, әлі көбейетіні анық бұл санның. Заңды қалай қатаңдатса да, әлі талай пирамидалар шығатыны, бүгін алданғандардың ертең ізбасарлары тағы шығатыны түсінікті. Ендеше не істеу керек? Қаржылық, құқықтық, ақпараттық сауатты сосын табыс көлемін арттырмай, бұл алдау жалғаса береді. Ендеше бастайық. Халық неге қаржылық пирамидаға арам негізі бар екенін біле тұра кіреді. Кеше әлеуметтанушы Эльмира Отар бірнеше себебін тізіп берген. Біріншісі – қаржылық сауатсыздық, одан кейін шарасыздық қинайды. Басқа тез ақша табатын жол жоқ деп санайды. Содан соң барып адам танымай, атақты болса сенгіштігі алдап соғады. Жарнамасы жер жарып жатыр деп әнші бишілердің сөзін талғамастан, бұл дүниеге неге кірмеске, ақша таппасқа деп ойлайды. Бірақ ең бастысы құнығу боп тұр дейді әлеуметтанушы. Әуел бастан пирамида екенін, соңында біреулер опық жейтінін біледі. Бірақ мүмкін мен ақшамды алып үлгеремін деп ойлайды. Өз басын бір жерге 1 миллион салып, 2 айдан кейін тырнағыңды қимылдатпай 2 миллион қылып алу дегенді түсінбейді екенмін. Олай ойлау, ондаймен айналысудың өзі алаяқтық қой шыны керек. Жоқшылықтан қиналу мен жеңіл ақшаға қызығу арасында үлкен айырмашылық бар ағайын. Пікірлердің сынайын көріп отырсыздар, себептерді сығалап көрініп тұр. Ал белгілі банктің баспасөз қызметінде жұмыс істейтін Ербол Азамбек мынадай жалған ақпараттан және алаяқтықтың тағы бір орнына түсіп кетуден былай сақтандырады. Кейінгі үш күнде жалған 2000 теңге тарап жатыр екен рас па деп хабарласқан адам көп. Ұлттық банк төрағасының қолы қойылмаған 2000 теңге әлі айналыстағы, демек заңды банкноты деп ресми ақпарат таратты. Төрағаның қолы қойылғаны да жарамды. Ол қашан таусылғанша айналыста жүре береді. Сондықтан ұлттық банк төрағасының қолы бар, қолы жоғы бар 2000 теңгелік банкнота барлық жерде төлемге қабылданады. Сосын әлеуметтік желілерде Хабиб Нұрмағанбетовтың атынан ұтыс өтеді, көлік береді. Әр сағат сайын 170 000 теңге ұтыс береміз деген жарнама қаптап жүр. Бір сайттың сілтемесі тұр. Ашсаң тағы екі сайтқа лақтырады. Бұдан да кәдімгі алаяқтың иісі мүңкіп тұр. Жалпы осы қаржылық пирамидалардың айналасындағы дау әнші спортшылардың жарнаманы талғамай жасай беру мәселесіне тағы бір назар аудартты. Себебі осы ломбардтардың жарнамасында да жұлдыздар бұл адал табыс деп мақтауын асырып кемшілігін барынша жасырған еді. Бұл жолы әншілер, спортшылар өздерімізде алданып қалдық деп сан соққан түрін көрсеткенімен, алданған жұрттың ақшасын олар төлеп бермейді. Бірақ солардың сөзі, жүзі, атағы қаншама оқырманы не көрерменінің алдауға ілінуіне сеп болды емес пе? Сондықтан оларды да әкімшілік жауапкершілікке тартамыз дегені дұрыс болды. Мысалы, өткенде белгілі әнші Нұрсұлтан қаласындағы тіс емханасын жарнамалаған. Кейін сол емханада 1,5 жасар сәбиге ересектерге арналған дәріні егіп жіберіп, сәби комаға түскен, әлі оянбады. Тергеу барысында стоматологияның және ондағы дәрігерлердің сертификатының мерзімі өтіп кеткені анықталды. Өзге де талаптар сақталмаған болып шықты. Демек жарнама жасаудағы жауапкершілік мәселесін күшейтпесе болмайды. Бағдарлама соңына қаржылық сауаттылықтан бір түйір ой қосайық. Айлық табысыңның кемінде 10% ақша түсе сала өзіңе қалдыруың керек. Қалған 90%-ке өмір сүре аласың. Енді өзіңе қалдырған ақшаң көбейу керек. Бұл жерде миымызда ақша жұмсау деген сөз орнына инвестиция жасау деген сөзді қолданған абзал. Білім алуға, кәсібіңді шыңдауға инвестиция сал. Айталық 200 000 теңге тұратын курстан өтсем, оны инвестиция ретінде қарастырсам, бұл маған кейін 201 000 теңге болып қайтса, инвестицияның өзін өзі ақтағаны. Міне осында есеп болған кезде ақшаңыз өседі. Қысқасы сауатты болыңыздар. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.